Сіздерге пайдам тисін деп айтып жатқан пайдалы видеоларым көп. Сонда да сомнение ұстап жатқандар бар. Мына алтын қоңызға әсіресе жаңағыдай, бұл алтын қоңыз ғой, жәндік қой деген сияқты. Еркек еркек болып қалу керек. Жаңағы мынандай керемет сөз бар. Түнде айғайламаған қатын күндіз айғайлайды деген. Сол үшін де еркек болып қалуыңыз үшін түнде айғайлата білуіңіз керек. Былайша айтқанда, аспабыңыз дұрыс жұмыс жасап тұру керек. Сол үшін мен осы алтын қоңыз пайдалы деп түсіндіріп жатырмын. Егер сомнение болатын болса, шынымен маған, мен Шымкент қаласындамын, Қазығұрттамын, жолығайық, мен сіздерге көзбе-көз түсіндіріп бере аламын. Қалай ішу керек, қаншама адамдардың отзывы бар, мен телеграм отзыв сақтап қойғанмын. 3000-нан астам емделген да, осы жылына 1000-нан астам алады да. Енді ал жаңа алыс қалалардан болсаңыздар, маған WhatsApp-қа жазыңыздар, мен видеозвонокпен де сөйлесемін сіздермен кәдімгідей. Себебі мен атам да емші, ол бұрыннан емші болып келе жатқаннан кейін шөптер де дайындаймыз, сіздерге бір тілде сөйлесе аламыз деген ниеттемін. 8 707 257 14 19 WhatsApp-ыма жазыңыздар, мен сіздерге толық түсіндіріп беремін.